Бұрынғы өткен заманда бір патша өмір сүріпті. Оның 3 қызы болған екен. Бір патша алыстағы бір шаһарға бармақ болады. Жол жүрердің алдында 3 қызынан: «Қыздарым, қаладан базарлыққа не алып келейін?» деп сұрайды. Үлкен қызы: «Әке, маған маржан алып келіңізші» депті. Енді патша ортаншы қызынан: «Қызым, саған не алып келейін?» деп сұрапты. Ортаншы қызы: «Маған бір алтын сақина алып келіңіз» дейді. Патша ең кіші қызына: «Ал қызым, саған не алып келейін?» дейді. Кенже қызы: «Әке, мені есіңізге алған кезде бір жаңғақтың бұтағын кесіп алып келсеңіз, сол да маған жетеді» депті. Осылай патша қыздарымен қоштасып алыс жолға шығады. Шаһарға келіп, өз жұмыстарын бітірген соң орталықтағы базарға бұрылады. Байқаса, бір кісі маржан алып кетіп барады екен. «Маржанды қаншаға сатасың?» деп сұрайды. Сатушы: «5 сомнан сатып жүрмін» деп жауап береді. Патша оған ақысын беріп, маржанды қалтасына салады. Осы кезде қасынан алтын сақина сатып жүрген бала өтіп бара жатады. Патша: «Балам, мына алтын сақинанды қаншаға сатасың?» деп сұрайды. Ол бала: «6 сом» деп жауап береді. Патша балаға ақшасын беріп, сақинаны алып, арбасына келіп мінеді де кері қайтады. Елге қайтып келе жатып, ол жолда бір бауды көреді. «Ең кіші қызым маған жаңғақтың бұтағын алып келіңіз» деп еді ғой, есімнен шығып кетті деп арбасынан түсіп бауға кіреді. Баудың ішінде жаңғақ көп екен, бірақ олардың бәрі күнге шағылысып қаратпайды. Жақындап келіп қараса, бұл жай емес алтын жаңғақтар екен. Кенже қызым қуанып қалатын болды. Өзі қандай ақылды еді деп талдың бір бұтағын сындырып алады. Кенет жаңғақты әкетіп бара жатқан патшаның алдынан бір аю шығып: «Патша, менің бауымдағы жаңғақты неге аласың?» деп сұрайды. Аюдан қорқып кеткен патша кешірім сұрап, қыздарының айтқан өтініштерін түгел баяндап береді. Патшаның әңгімесін тыңдап болған аю: «Мейлі, алып бар, бірақ кенже қызыңды 3 күннен кейін қайта алып келетін бол» деп ақырыпты. Патша: «Кенже қызымның саған не қажеті бар? Кінәлі мен емеспін бе? Жазаламақ болсан, мені жазала, оны неге алып келемін?» деп сұрайды. Аю: «Мен сенімен әзілдесіп тұрған жоқпын. Алып кел деген соң алып кел, болмаса өзім барып алып кетемін» депті. Басқа малы қалмаған патша келісіп еліне қарай жүріп кетеді. Үйіне келген ол қыздарына алған сыйлықтарын таратып береді. Ал өзі осы күннен бастап жан адамға тіл қатпай көңілі бұзылып жүреді. Қыздары әкелерінің сол шаһарға барып келгелі өзгергенін байқағанымен, қасына жақындап «Не болды?» деп сұрауға қорқады. Міне осылай аю айтқан 3 күнде өте шығады. Не болса ол болсын деген оймен патша кенже қызына ештеңе айтпай, аюдың қойған шартын орындамайды. 4-ші күні таңертең аулаға шығып тұңғиық ойға батып тұрған ол үйіне қарай келе жатқан сол баяғы аюды көреді. Аю патшаға жақындап келіп: «Кенже қызың қайда? Неге маған ертіп әкелмедің?» дейді. «Саған берер қызым жоқ, қаласаң мені өлтір» деп патша қасарысып тұрып алады. Осы арада сыртқа кенже қызы шығып қалады. Әкесі мен аюдың сөздерін естіп қалған ол қыз менмін» дейді. Сонда аю: «Әкең уәдесінде тұрмады. Ол өткендегі саған тарту еткен алтын жаңғақтарды менің бақшамнан алған. Менің рұқсатымсыз алған үшін сен алып кетуге келдім. Тез күйінде менімен бірге жүр» депті. Қыз келісіп аюмен кетпек болады. Патша жылап қызын киіндіріп жатқанда: «Әке, жыламаңыз, бәрі жақсы болады» деп кенже қызы жұбатады. Осылай қыз бен аю арбаға мініп кетеді. Олар алтын жаңғақтары бар бауға жеткенде аю: «Келдік, түс» деп қызға қарайды. «Менің соңымнан ер». Қыз аюдың соңынан жүріп отырады.
Аю барып бір жердің астына түседі, қыз да жер астына түседі. Жер астында екі есік бар екен. Қыз алдымен бір есікті ашады, іші қараңғы екен. Екіншісін ашса, жап-жарық алтын сарай болып шығады. Ал жаңағы аю әдемі жігіт болып кетіпті. Жігіт қызға: «Сен маған күйеуге шығасың ба?» деп сұрайды. Қыз қайран қалады. Жігіт: «Мен жер асты елінің ханзадасымын. Өзіме арнап алтын жаңғақтарды жер бетінде өсіремін. Сенің осы жаңғақтарды сұрағанды естіп, не де болса менің жаңғақтарымды алар деп ойладым. Осы күнге дейін күткенім өзің едің», деп сөзін жалғастырады. Қыз да жігітті ұнатып қалған еді. Ол ханзаданың ұсынысын қабылдайды. Жігіт той жасап, қыздың әке-шешесін шақырады. Сөйтіп қызды аю кейпіндегі жерасты елінің ханзадасы алып, екеуі бақытты өмір кешеді.